еркін білдіріп жатыр ғой. Көбісінің ойы бір жерден тоқсады. Яғни сөзден іске көшу керек деп. Өйткені тек қана Нұрсұлтан қаласында емес, басқа елдерде осындай отырыстар болған кезде әртүрлі келелі ойлар айтылады. Бірақ та олардың орындалуы бойынша осы әлемдегі діни ахуал бойынша мәселелер туындап жатуда деп, оны сіздер өздеріңіз естідіңіздер айтып жатыр. Кейбір жерлерде мысалы мұсылмандарға қатысты, кейбір жерлерде христиандарға байланысты түрлі келеңсіз мәселелер орын алып жатыр. Яғни осындай дөңгелек үстелде келісімге келгеннен кейін дін басшылары оны өздеріне қарасты елдерде, одан кейін өздеріне қарасты өздерінің діндеріндегі адамдарға осыны уағыздап кеңірек түсіндіру керек дейді. Яғни тек қана бұл үстел үстіндегі әңгіме болып қалмау. Тағы бір келелі мәселе бұл жерде осы жалпы бұқаралық ақпараттық құралдарының рөлін айтып отырды. Әрқашанда бұқаралық ақпараттық құралдармен бірге жұмыс істейік. Ол тек қана осы Қазақстан көлемінде емес, әркім өз еліне барғанда осы жақсылық мәселелерін, діни келісім мәселесін түсіндірсін деген мәселелер көтеріліп отыр. Тағы бір ілбаларлық мәселе ол мына жастарды кеңінен осы жұмысқа жұмылдыру. Яғни тек қана дін көшбасшылары емес, болашақта біз жастарды осы іске қосайық, жастар бір-бірімен келсін, бір-бірімен сөйлессін, өзара егер жастарда түсінік болса, онда болашақта осы дін аралық түсіністік болады деген келелі ойлар айтып жатыр. Діни мәселелер емес, сонымен қатар осы мәдениет жағынан, сол жағынан бір бірлесіп іс-шаралар атқарсақ дейді. Яғни мәдени байланыс болған жағдайда осы діни келісім де болады. Яғни адамдардың бір-біріне түсіністік жағдай ол тек бір үстел үстінде емес, сонымен қатар белгілі бір іс-шараларды ұйымдастыру арқылы ұйымдастырайық деген келелі ойлар айтып жатыр. Ең бастысы бұларды барлығын іске асыру. Әр дін басшысы өз еліне барғанда, өз ортасына барғанда осын түсіндіріп, іске асып, жаңағы түсініспеушілік мәселелерді азайту маңызды. Бүгін еліміздің астанасы Нұрсұлтан қаласында әлемдік және дәстүрлі діндер съезінің хатшылықтың кезекті 18-ші отырысы өтуде. Бұл хатшылықтың бүгінгі күн тәртібінде өткен 6-шы әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезінің қабылдаған шешімдерімен және соның жұмысын қорытындылап, және болашақтағы съезге дайындық мәселелері, және ең бастысы съез хатшылығының мүшелері, әлемнен келген көптеген конфессия өкілдері өз ойларымен ұсыныстарын ортаға салды. Біз өткен съезінің аясында осы мәдениеттер және діндер аралық орталығының аясында конфессия аралық және өркениет аралық диалог орталығы Назарбаев атындағы ашылу ұсынылған болатын. Демек ол мақсатты іс жүзеге асты. Бүгін сол конфессия аралық және өркениет аралық Назарбаев атындағы орталық өз ұсыныстарымен ойларын ортаға салып, демек ары қарай да осы бағыттағы жұмысты жандандыруға және жалпы съез хатшылығы өз қызметінің аясында басқа да әлемдегі осындай бастамашыл үнқатысу орталықтарына діни ұйымдарымен ресми түрде байланыстар жасауға, оның аясында мәдени басқа да осындай маңызды болған көптеген іс-шаралар өткізу жөнінде бастамалар көтердім. Мен бұны өте құптаймын. Ұсыныстардың аясында діни қауымның және дін лидерлерінің әлеуметтік жауапкершіліктері жайында айтылды. Мен ойлаймын, кейде көп сөзден біткен бір іс артық дейді ғой халқымызда.
мейірбандылықта, өзара сүйіспеншілікте, келісім мәселесі баршасын айтумен қатар, біз діни ұйымдар өзіміз бастамашыл болып, қайырымдылық іс-шаралар, көпке қамқорлық болатын қоғамдық іс-шараларда белсенділікпенен өзіміз соның үлгісін, өнегесін көрсетуіміз керек екен. Олай болатын болса, мен осындай бастамаларды өте құптауға болады. Және діни ұйымдар халықтардың байырғыдан келе жатқан ғорпын, дәстүрін және жергілікті халықтың мәдениеттеріне құрметпен қарау таным түсінігінің аясында да біршама ұсыныстар болды. Мен бұны ойлаймын, өте маңызды нәрсе деп.